Индонезияда құтқарушылар Ява теңізіне құлаған ұшақтың қара жәшіктері сақталған артқы бөлігін тапты. Бұл бөлікте Air Asia ұшағының апатқа ұшырауына не себеп болған туралы мәліметтер бар. Қазіргі уақытта іздеу операциясының ауқымы кеңейтілді. 40 адамның мәйіті табылған. Қалған марқұмдардың денелері су астында жатқан ұшақта болуы мүмкін. Лайнер сынықтарын іздеуге орындаған кеме мен тікұшақ тартылған. Индонезияның Сурабая қаласынан Сингапурге бағытталған малайзиялық Airbus ұшағы желтоқсанның 28-інде апатқа ұшырады. Оның бортында 162 адам болған.